Қайырлы күн, достар! Бүгін пайдалы ақпаратпен бөліскім келіп отыр. Осы Ратакан түймедақ сығындысы туралы айтқым келіп отыр. Бұл сұйықтық жапырақтардың қосындысынан жасалған. Ішінде қырмызы гүлі бар, түймедақ сығындысы, мың жапырақ шөбі қосылған. Неге бұны айтқым келіп отыр? Себебі бұның пайдасы өте зор. Әсіресе ауыз қуысында әртүрлі қабыну процестері болса, стоматит, пародонтит, тіс жұлғанда десналар ісіп кетеді ғой, сол кезде аузыңызды шайсаңыз, жақсы көмектеседі. Ангина кезінде тамақты шайсаңыз болады. Мысалы, жүктілік кезінде кейде тамақты шаю керек болады, көп нәрселерді пайдалана алмай, сол кезде Ратаканмен шайсаңыз болады. Бұның түсі қоңыр түсті, өзіне тән иісі болады. Бағасы да өте қолжетімді, арзан тұрады. Қолданылуы: бес, бес, бір чайный ложканы, примерно 5 миллилитр, бір стакан суға, стаканға араластырып, жылы суға араластырып шайсаңыз болады. Өзім көбінесе ауыз қуысына осыны пайдаланамын. Сіздер де пайдаланып көрсеңіздер болады, әсерін байқайсыздар.